Биыл бұландылық тұрғындар үшін жемісті болмақ, өйткен аудан орталығында тозығы жеткен жолдар жаңартылады, тіпті тротуарға дейін салынады. Қазір құрылыстың алғашқы кезеңі басталған. Ұзындығы 1244 метр. Салынатын жолдың ені 7 метр болады. Екі двухскатный дейді. Екі жағынан тротуар жүреді. Тротуардың ұзындығы салынатын, паребрик салынатын 4700 вагонный метр дейді. Бастағанымызға 2 күн болды. 2 күн бұрын мына фреза өтіп жолдың ортасына. 13 сантиметр шебін салынып, 7 сантиметр асфальты бетон болады. Сонымен қатар осы көшеге жарықта тартылмақ осы жобаның ішінде қамтылған. Осылайша олар бір оқпен екі қояндатуды жоспарлап отыр. Бұдан бөлек бірнеше ауылдың жолын жаңарту көзделген. По району, по Болницкому району. Осы жылы аудан жолдарына 800 миллион теңге қарастырылған. Оның ішінде ауылдардың ішіндегі және аудан орталығындағы негізгі көшелер қамтылмақ. Орталықтағы осы көшеден бөлек тағы екі көшені жаңартатын боламыз. Қазіргі уақытта конкурс жүргізіліп, мердігер анықталуда. Айталық, биыл облыс жолдарын жаңартуға 36 миллиард теңге бағытталған. Бұдан бөлек республикалық бюджеттен қосымша 23 миллиард теңге бөлінеді деп жоспарланып отыр. Абзал Азаматұлы, Шерсін Өмірзақ, Әмірғой Шыбаев, Көкші ақпарат.